армысыздар қазақша анақ телеарнасының көрермендері, сіздермен бірге мен Өтепберген Қарасай. Бүгінгі хабардан көретіндеріңіз: жас буынды отансүйгіштікке тәрбиелеу қоғам алдындағы міндет. Бұл күні елді сүю, жерді сүю туралы аз айтылып жүрген жоқ. Әсіресе ел тыныштығын күзету ер азаматқа міндет. Осы міндетті жас буынға сезіндіру, олардың ұлтқа деген сүйіспеншілігін қалай арттыруға болады деген сауал төңірегінде аудандық қорғаныс істері жөніндегі бөлімге жиналған жандар айтып, ойларын ортаға салды. Қазақ халқының даналығында отанды сүю иманнан, отан оттандасы деген қанат сөздер бар. Түсінген адамға бұлардың астарында үлкен мән мағына жатыр. Аудандық қорғаныс істері жөніндегі бөлімде аталмыш бөлімнің ұжымымен аудандық мектептердің алғашқы әскери дайындық пәні мұғалімдерінің қатысуымен кездесу өткізілді. Жиынның басты мақсаты мектептегі балаларға ұлттық тәрбиені бере отыра, олардың әскер қатарына табылуға күш жұмсай отыра, өз елдерінен шыққан батырларды, тарихи тұлғаларды танып білу жолында жұмыс атқару. Ең бірінші, құрметті әріптестер, алдында мен сіздерге осында қорғаныс істеріне жиналған сайын мен сіздерге айтамын. Ең бірінші, мектептерде ең бірінші патриоттық тәрбие. Патриоттық тәрбие, оған қазір біздің елбасымызда аса зор көңіл бөліп отыр. Өйткені қазір биыл жастар жылы деп аталады. Білесіздер ғой, жастар жылы, 2019 жыл жастар жылы. Сондықтан біздің болашағымыз, елімізді әрі қаратай дамытатын, қорғайтын сол біздің жастар. Ол жастармен жаңағындай тәрбие жүргізу, әскери патриоттық тәрбие жүргізу және олардың рухтарын көтеру, елін жақсы көру, елін сүю деген сияқты тақырыптардың бәрі сіздерден өтеді, сіздердің алқаларыңыздан өтеді. Сондықтан сіздер жаңағындай тақырып сабақтарыңызда басталмай тұрып, біздің көптеген қазақтың көптеген батырлары бар, соларды кіріспе ретінде әр сабақтарыңызда айтып, сол балаларды жігендіріп отыруларыңыз керек. Бүгінгі жиынға аудандық қорғаныс істері жөніндегі бөлімнің бастығы майор Ернар Абдрахманов, сонымен қатар бөлім бастығының орынбасары майор Серік Қапашов және де жасақтау бөлімше бастығы аға сержант Ағыс Есенгелді қатысса. Кездесуге қала және ауылдық мектептің мұғалімдері шақыртылып отыр. Баланың физикалық дайындығымен бірге психологиялық дайындығы, әскери өмірге құштар болуы және де білімді болуы заман талабы деген ой қозғалды. Біздің қаншама әскери институттарымыз бар, соларға әрқашанда үгіт насихат жүргізіп отыруларыңыз керек. Қандай балалар бар, қиыншылық жағдайда жүрген, әкешесіне жаңағында қиыншылық тудырып жүрген, сол балаларға айтып, ертең мысал үшін әскери институтқа түсіп кетіп, соған дайындап, артынан қалмай дайындап жүріп, ол түсіп кетіп не істесе, сіздерге үлкен рахмет айтады ертең бітіргеннен кейін. Үлкен рахмет айтады. Міне, мен қиыншылық неде жүрдім, мен түсіріп жіберді. Ол жерде жаңағы тегін сабақ береді, ақшасын береді, киімін береді, жататын жерін береді, бітіргеннен кейін жұмысын тауып, тұрғызып, сол жерден үйін береді, бәрін береді. И және оның әкешесіне көмектеседі, не өкімет мысал үшін. Соның бәрін сіздер жеткізулеріңіз керек. Баланың бойындағы әсіресе ер баланың ер мінезі болып қалыптасуында ата-ана, ұстаз, қоршаған орта барлығы өз әсерін береді. Ал балаға мамандық таңдауда бағыт-бағдар беру ұстаздың жасаған жұмысының жемісі болмақ. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагожиев, Қарашығанақ телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман сау болыңыздар.